Бүгінде шағын және орта бизнестің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 25%-ға жетті. Елбасы кәсіпкерлікті ел экономикасының ұтқыр әрі нәтижелі секторының бірі екенін қашанда қаперге салады. Нұрсұлтан Назарбаев биылғы халыққа жолдауында да кәсіптен нәсіп табуға ерекше қолдау білдірді. Бір ғана мысал, былтыр шағын және орта бизнестің қатысуымен 11 триллион теңгеден астам өнім өндірілген. Мамандар еліміздің үшінші жаңғыртуы жаһандық бәсекедегі қабілеттілігімізді арттыра түсетіндігіне бек сенімді. Президент өзінің халқына жолдауында кәсіпкерлікті дамытуға ерекше көңіл бөлген. Және де жолдауға сәйкес 2050 жылға дейін шағын және де орта бизнестің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 50%-ға дейін жетуі керек. Осыған орай қазіргі сәттен бастап біраз шаралар іске асырылуда.